Әлемнің ең ірі іскерлік және қаржы орталықтарының бірі Лондондық Ситиде Астана халықаралық қаржы орталығының инвестор күні өтті. Форум жұмысына британиялық және халықаралық ірі инвестициялық және қаржы компанияларының басшылары қатысып, Астана қаржы орталығы алдында тұрған стратегиялық міндеттермен танысты. Лондоннан тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы баяндайды. Әлемдік деңгейдегі қаржы орталығының іргетасын қалау, Қазақстанның шетелдік инвесторларға жол ашқандығын және халықаралық бизнеске білек сыбана кіріскендігін көрсетеді. Бұл пікірді инвесторлар күнінде The City UK корпорациясының Еуразия елдері бойынша басшысы Дэниел Корриган білдірді. Айта кету керек, Астана қаржы орталығы мен The City UK арасындағы меморандумға сәйкес, Еуразияның қайта құру және даму банкі қолдауымен Астана халықаралық қаржы орталығы бүгінде белсенді жұмыс жасап келеді. Біз жақында Астанаға бір аптаға барып келдік. Ол жақта өр мақсатты, бірақ жүзеге асуы кәдік жоспарлармен таныстық. Бүгінгі форумға келген 80-ге жуық қатысушы да Қазақстан тарапынан ұсынылған қолайлы жағдайларға қызығып отыр. Біз енді нәтижелі жұмыс күтеміз. Британиялық Нортон Роуз Фулбрайт заң компаниясының серіктесі Саймон Кокстың пайымдауынша, Астана қаржы орталығында ағылшын құқығын қолдану және қарым-қатынас тілі ретінде ағылшын тілін пайдалану Қазақстанның инвестициялық тартымдылығын арттыра түспек. Менің ойымша, бұл бірігіп жұмыс жасауға ниетті Астана мен Лондон үшін үлкен мүмкіндік. Келер айда мен Қазақстанға барып, қаржы орталығының жұмысында ағылшын құқығын қолдану мәселесінде заңгер ретінде қолдау білдірмекпін. Бизнес қауымдастықтың алдында сондай-ақ Біріккен Корольдіктегі Қазақстанның елшісі Ержан Қазыханов та сөз сөйледі. Әлемдік нарыққа шығуға мүдделі қазақстандық компаниялар үшін және біздің елдің нарығынан дәмелі шетелдіктер үшін бұл таптырмайтын мүмкіндік, деді ол өз сөзінде. Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов қатысушыларға орталықтың стратегиялық міндеттемелері туралы айтып берді. Ол орталықтың құрылуы қазақстандық экономиканы әр тараптандыруға бағытталған реформаның бір бөлігі екендігін мәлімдеді. Очень большой интерес наблюдается. Лондондық компаниялардың Қазақстандағы жекешелендіру бағдарламасына деген қызығушылығы жоғары. Жақында британиялықтар алдағы жылдары жекешелендіруге жататын Самұрық-Қазына қоры және ұлттық холдингтердің өкілдерімен кездесті. Айта кету керек, Астана халықаралық қаржы орталығының мақсаты қаржы қызметіне қолайлы жағдайлар жасай отырып, Қазақстан экономикасына инвестиция тарту, жергілікті капитал нарығын дамыту, олардың халықаралық нарықтармен бірігуіне ықпал ету. Ғалымжан Қараманұлы, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.